Еркек бас, әйел мойын дейді. Жаратқан жұмыр басты құмыра мойынға бекіткенде, бастың беріктігіне мойынды жауапты қылғаны ма екен? Қазақта жақсы әйел жаман еркекті адам қылады деген сөз бар. Ал әйел жаман болып, еркек тәуір болса ше? Тәуір еркек төмен әйелді қатарға қоса ала ма? Бәлкім қосқандар да бар шығар. Бірақ біздің кейіпкеріміз бұрынғы әйелін қатарға қоса алмапты. Қоса алмағанына әлі күнге дейін өкінетінін жасырмай, қайтейін, айтқанға көнбеді. Кейде жаным ашиды. Жаманды жақсылы талай жыл бірге түтін түтеткен адамбыз ғой. Бұндайдақ ақмақтық болады екен. Қолдағы алтыны азаматының қадірін білмей, басқа біреуге бере салды деп, жанары жасаурап отырып сырақтарды. Бір әйелдің өзімшілдігі мен өрлігінің кесірінен 30 жыл отасқан отбасы ойран болып, шаңырағы ортаға түсіп жатады. Сондайда әттеген-ай, әйел ақылдырақ болғанда бұндай жағдайға ұшырамас па еді, деп те ойлайсың. Кім білсін, бәрі Құдайдан деген пайымға қайшы келгенмен, әр өзгерістің бір себебі болатыны, шығасыға иесі басшы деген сөздің тегін айтылмағаны тағы бар. Әйтеуір біз оқырманға өмірдің өз мысалын кейіпкердің айтуы бойынша әңгімеледік. Бір бүтінді құрап тұрған екі сыңардың арасында өзара үйлесім болмаса, үйдің іргесі сөгіліп, уғы сынатыны, уық сынғасын шаңырақтың шайқалатыны жан шырқыратар шындық. Бұл да сондай қилы-қилы тағдырды өз толқынымен тербетіп, көз алдымызда өтіп жатқан өмір өзеннің асау ағысына шыдай бере алмаған бір отбасы туралы баян. Мен осыдан 3 жыл бұрын біреу өміріңде үлкен өзгеріс болады, тағдырдың тәлкегіне ұшырайсың десе нанбас едім. Адамның ашық күнде адасуы, тегіс жерде сүрінуі қиын емес екен. Енді өткен өтті, әлгі орыстар бақыттың бұйырмауы да мүмкін еді, бірақ бақытсыздық көмектесті дейтін бе еді. Мен де шын бақыттың дәмін енді сезгендеймін. Кейіпкерім өзі туралы әңгімесін осылай бастады. Орта бойлы, қысықтау қара көздерінен қайсарлықтың отының ұшқыны шашырап тұрғандай көрінетін қоңырқай өңді, жылмиған жігіт ағасын өзеннен танитынмын. Ол кезде қозы қарын, қыртыстанған қалың бұғаға жуан мойнын, айналасына еркін бұрғызбайтын тоқ көңіл, толық жігіт еді. Енді қарын қабысып қалған, мойын қылдырықтай. Иә, өзі айтқандай бақыттың бал дәмін татқан адамның өзгермеуі мүмкін бе? Өзгерістің бәрі содан шығар. Бәлкім, өмір сырын кім білген? Жалпы біз жамандық болса, кінәліні басқа жақтан іздейміз. Өз ішімізге үңілмейміз. Айналамыздағы адамдардан бір жамандық келер-ау деп қауіптенбейміз. Тек сол жамандық өз басымызға келіп топ ете түскенде ғана санымызды бір соғамыз. Ал жақсылық неге екенін білмеймін, әрқашан болуға тиістідей көрінеді. Негізінде өмір дегеннің өзі жамандық пен жақсылық, қыздың қос бұрымындай қоса қабат жүретін үлкен жәрмеңке секілді екен ғой. Бір жерде ұтсаң, бір жерде ұтыласың. Пенде шіркін, ұтса қуанады, ұтылса ренжиді, ал берекелі, бақуат санап жүрген өмірің топ-тура 360 градусқа айналып кетсе, қуану керек пе, қамығасың ба? Тағдырдың тепкісін жеп, өмірден торығып, тауы шағылған жанның ойын бөлгім келмеді. Оның ағынан жарыла сыр тарқатып, отырғанын сезіп, сөзін үнсіз тыңдай бердім. Басында шок болады. Кейін бірте-бірте тағдыр тезіне көнесің. Есің кіре бастағанда кінәліні іздейсің. Бақсам баугеспе ұры секілді жамандық дегенің алыстан келмейді екен. Соның өзі іргені аңдып жатып, бір күні бас салатын қабаған ит секілді ме дедім. Әйел дұшпан деп ата-бабаларымыз бекер айтпапты ғой. Қойнымдағы қатыным опасыздық жасапты. Опасыздық жасағанда да, ойпырмай, енді айтуға аузым бармайды. Менің сыртымнан сездірместен басымыздағы шаңырақ құттықана баспанамызды кепілге салып жіберсе, ойбай-ау, енді одан өткен опасыздық болар ма? Бір күннің ішінде 4 жан баспанасыз қаңғырға айналып шыға келдік. Қанша дегенмен зат әйел ғой. Есін жинағанда соның өзі болды. Мен вақтыға кеткенде керек жарағымен көрпе төсегін тиеп, жалдамалы пәтерге шығып кетіпті. Менің құжаттарым мен киім-кешегімді бөлек тастаған.
Бұнысы енді ат құйрығын кестім дегені шығар деп ұқтым. Күйікті ащы сумен жуып, бір күн бір түн үйде күңіреніп жаттым. Сандырақтап әр немені бір ойлап, еш қайсының ұшына ұстай алмай мәңгірумен болдым. Бір күні банктен құзырлы адамдар келіп, үйді хаттап шоттап алып, есікке кілт салып, құлпына мөрлі қағаз жапсырып, жөндеріне кетті. Содан бері несие деген сөзді өлердей жек көремін. Бәз біреулер несиеге алған ақшаны тегін беріп жатқан Тәңірдің сыйындай көреді. Оның түбінің неге апарып соқтырарын білмейді. Тіпті кейбіреулер несиенің көптігімен мақтанып, туыс көршілермен бәсекеге түсіп, қарыз қалған қаражатты оңды солды шашып бір-бірінен асырып той жасап, ас беріп жүр. Ал енді біреулер менің бала-шағам секілді көптің көзін қыздыратын қымбат көлік міну үшін басындағы шаңырағын кепілдікке қояды. Бұнан асқан ақымақтық болар ма? Баспанаңды кепілге қою деген сөз өз өміріңді кепілге беру. Тым болмаса шаңырақтың киесінен қорықпай ма екен? Қазіргі қатындарда саңлау қалмаған-ау сірә. Сонымен үйсіз-күйсіз тентіреп тумаластарды жағаладым. Бұрынғыша вақтама барып келем. Жұмыста жүріп, бұл қалай болды? Неден қателік жібердім? 25 жыл отасып бала-шағам ер жетті. Енді қызығын көрем деп отырғанда, бұндай жағдайға қалай душар болдым? Қатын баламның менімен санаспай, сыртымнан табысымды талан-таражға салғаны несі деп ойланамын келіп. Жанымдай жақсы көретін жақындарымды жамандыққа қиғым келмейді. Бірақ қалай ойлансам да, оларды ақтап аларлықтай уәж таппай қиналамын. Туған балалармен қыздай қосылған әйелім маған ит қорлы адалық таныта алмайды-ау деп қапаланамын. Олай дейтінім, менің басыма бір жамандық келетін ең әуелі сезген итім болды. Өзенде тұрғанда кәсіпшілік маңында күтімсіз жатқан жерінен әкеліп, көзін ашпаған күннен бастап асыраған итім бар еді. Сол осы оқиғаның болатын 4-5 жыл бұрын сезіп, вақтадан келгенімде екі алдыңғы аяғымен белімнен құшақтап, адамша үнсіз жылайтын әдет шығарды. Кәдімгідей екі көзінен парлап жас ағады. Айтуға тіл жоқ. Мен қасқа оның бұл қылығын неге жорырымды білмей далмын. Осы ит жеті қазынаның бірі деген сөз рас-ау. Әйтеуір жақсы зат емесін, оның бірдеңе айтқысы келіп жылап жүргенін сездім. Өзім сезімтал адаммын. Жақсы жаманды алдын ала сезіп тұрамын. Тағы бір мінезім, өзімнің дегенім болса екен деймін. Осы бір беткейлігімнің кесірінен әйелім екеуміз сәл затқа шекісіп қала беретінбіз. Кісіден алған қарызын қайтармайтыны жаныма батып қолда жұмсайтынмын. Өзімше оның сол сорақы қылығын таяқпен түзеп қойдырамын деп ойладым. Қайдағы, сүтпен біткен сүйекпен кетеді деп дұрыс айтқан екен ғой бабаларымыз. Шалдардың қызға тегіне қарап, нағашысын сұрап сүзгіден өткізіп барып, құда түскені бекер емес болып шықты. Себебі адам байқұс қанша тырмысқанмен шама шарғысынан шыға алмайды екен. Біздің сол қара шалдардың өсиет өнегесін қаперімізге алмағанымыз кейін өз басымызға тоқпақ болып тиетін қайдан білейік? Танысқан қыздың руын сұрауды ескіліктің сарқыты деп ұқтық. Әкең кім, нағашың кім деп тәпіштеп тергеуді бойымызға мін санадық. Заман солай болды. Қалай танысып едіңіз? Біз жасөспірім шақтан бірге өстік. Құла қырда отырған екі үйдің бой жеткені ол болса, боз баласы мен едім. Жылқышы ауылдың баласымыз ғой, аттың құлағында ойнайтынбыз. Екеуміздің қосылуымыз Құдайдың бұйрығы секілді көрінетін. Алды артымызды бажалай бермейтін албырт жаспыз. Жас кезінде кім қулық сұмдықты ойлайды дейсің? Қырдың қызғалдағындай қара торы қыздың бойынан тек жақсылықты көріп, жылтырағанын ғана байқайтын кезіміз ғой. Жас пен жастың тілегі бір деген, арамыздан қыл өтпестей тату едік. Бала шақтан бірге өскен қырдың самалындай бұла бой жеткенді бір кездері шын бақытыма балағанмын. 2 жыл әскерге кеткенде уәдесін беріп жолымды күтіп қалды. Қосылғасында қалаға қашпай өзіміз өскен қырда тұрақтап қалдық. Балалар сол сайын далада туылды. Содан біреуден ілгері, біреуден кейін дегендей күн кешіп жаттық. Балалар мектепке баратын мезгіл жеткенде аудан орталығына жақын бір ауылға отау шықтық. Адамның сырын бірге тұрғанда ғана білесің. Күн өткен сайын келіншегімнің де сыры ашыла бастады. Өтірік айтатыны бар болып шықты. Біреуден алған затты не ақшаны қайтарып бермейтін жаман қасиеті тағы бар екен. Маған онысы ұнамады. Бірақ енді болары болды.
Бояу сіңді демекші. Біріміз жігіт ағасы, біріміз сарқарын әйел болғанда одан не пайда? Тек бетін қақпайлап, сырттай бақылап қана қос болып жүрдік. Оған да мұрға жоқ. Айдың 20 күнінде сыртта, вахтада жүрем. Үйде болатын уақытым 10 күн. Сол 10 күнде-ақ оның талай былыққа батқанын, талайға қарыз болып өтірік айтып, жалап жүргенін біліп қалам. Үй маңындағы дүкендерге кірсем, бәрі әйеліңіз пәлен теңге қарыз алып еді, пәлен уақыттан бері қайтармай жүр деп сайрап қоя береді. Құлағым тыныш болса екен деп амалсыз жанымнан төлеп құтыламын. Үйге келгесін әйелді қыспаққа алам. Содан шаң-шұң ұрыс керіс басталады. Өзім қара су ішсем де адалдап ішкім келетін адаммын. Қулық, сұмдық, алдау, арбау дегенді суқаным сүймейді. Жамандығы өзімнен кетсе де жақсы ғой. Оның сұйықтығы, алаяқтығы, балаларыма да жұғысты болғанын білгенде тіпті қаным қарайды. Үйдің кепілдікке қойылғаннан әлі хабарсыз кезім еді. Бір күні вахтадан келіп демалып жатсам, телефон шылдырлады. Алыстан қоңырау шалып тұрған қыз баланың даусы онсыз да әлсіз жүйкемнің талшықтарын уыстап үзіп жібергендей болды. Ұялмайтын адам екенсіздер. Қардер болып сұрап тұрғасын, курстас қыз ғой деп жаным ашып, сонша ақшаны анамнан алып беріп едім. Барған бойда поштамен салып жіберем деген. Міне 4 ай өтті, әлі жоқ, деді бейтаныс қыз. Біреу төбемнен қайнаған су құйып жібергендей, тұла бойым оттай жанып, қан қысымым көтерілді де кетті. Иттен туған күшік, ұқсамасаң тумағыр, сенде алаяқ болайын дедің бе? Бүйтіп жаманатқа қалып жүргенше өзім-ақ жер жастандырайын деп қатты кейідім. Қол көтермек болғанымен ағалары мен шешесі араша түсіп айырып алды. Содан алаяқ қыздың қарызынан құтылу үшін астымдағы көлігімді саттым. Жұт 7 ағайынды демекші, жамандықта жалғыз келмейді екен ғой. Жаяу қалып, автожолды кесіп өтпек болып, жолақ өткелден шыға бергенімде сол жағымнан заулап келген үлкен қара машина қағып өтті. Қатты келе жатқан көліктің екпінімен 3-4 метр биіктікке ұшып бара жатып, бекет ата деп қатты айғайлап жібергенімде есімде. Содан соңғысын білмеймін. Дүниеде ең жақын адамдарының ит құрлы опалы бола алмағандары қинайды екен. Кейін көршілерден естісем, мен 1 ай ауруханада жатқанда итім құса болып ас татпай жатыпты. Машинаның аст-үстіне шығып, жан таласа күтумен жүріпті. Ауруханадан келгенде есі шығып қуанып,
Үсті басымды жалап, ауланың ішін айнала жүгіріп жазылып кетті. Өзі бір ақылды ит. Сол ақылдылығынан өзенде тұрғанда талай рет ит атушылардан да аман қалып еді. Ол кезде ит атушылар көп. Солардан қауіптеніп таңертең үйден шықпа, шықсаң сені атады, аямайды деп өзімше қолымды шошайтып, маңдайына мылтық кезеген болып, тілім жеткенше түсіндіріп айтып кетем. Соны тыңдап ақылды көздерімен түсіндім. Алаң болма, айтқаныңды істеймін деген сөздерді ұқтырғандай болады. Шынында да мен кетісімен ұясынан шықпай, үйшігіне тығылып алып тырп етпей жатады екен. Даладағы адамда шаруасы жоқ, бірақ бөтен адамды аулаға кіргізбейтін. Сол итімдей де болмады бала-шағам. Ақыры бүйтіп жүре берудің жөні жоқ екенін түсінгендей болдым. Себебі тағдырдың басқа салғанына көнуден басқа жол жоғын әбден мойындап қойғанмын. Бір күні пойызда келе жатып, осы күнгі келіншегіммен таныстым. Түсі игіден түңілме деген бар емес пе? Дидары ашық, шырайлы келіншекпен сөйлесе келе жалғызбасты екенін білдім. Жататын үйіне дейін шығарып салып, хабарласып тұрайық деп телефон нөмерін жазып алдым. Қарсы болған жоқ. Содан кезігіп жүрдік. Жалғыз ілікті әйелден қолдан келген көмегімді аямадым. Өзімді мүсіркейтін жан іздеп жүрсем де еркек атым бар ғой. Бөрі арығын білдірмес, арқа жүнін қампайтар демекші, сырттай дүрдиіп жүруге тырысамын. Тірліктің таусылмас жоғы пендені бір-біріне кіріптар етпей қояма. Інімнің үйінде жүріп, табысымды жинап, бір ескілеу көлік алғанмын. Сонымен келіншектің оны-пұны шаруасын тындыруға қол ұшын беріп жүрдім. Сөйтіп жақын араласа жүріп, біріміздің сырымыз бірімізге аян болып қалды. Ақыры кең отырып бәрін бастан аяқ жайып салдым. Сірә белгілі болатын заттың несін жасырайын. Сонымен басыңды ауыртып, не керек қосылып тындық қой әйтеуір. Қадірімді білетін адам. Соған да шүкір, Аллаға. Әйелден аузым күйген қасқамын ғой. Әуелі келіншегіме сенбестік білдіріп, айтқан әрбір жылы сөзіне күмәнданумен жүрдім. Бірақ міне 5 жылға аяқ басты. Бір шыпасы білініп өтірігі шықпады. Өзім қалағандай адал, ақпейіл адам. Аздап аңқаулығы бар, бірақ кісіге қиянаты жоқ. Азаматым деп сыйлап алдымнан кесіп өтпейді. Сонысының өзі не тұрады? Жағдайың жақсарып келеді екен, енді біртіндеп бәрі ұмытылар. Әй, сол ұмытылмайды-ау, деді біраз үнсіз түйіліп отырған жігіт ағасы. Мен бар мұрамнан айырылған, бар қазынамды тонатқан адаммын ғой. Кейде сол жанымды шырқыратып, көрер таңды көз ілмей атырам. Тағдырдың жазуы солай болды ма? Тіл көз бе? Кім біледі, әйтеуір өткен өтті. Үйленбес бұрын жаным ауырып, қиналып жүргенде психолог дәрігерлерге барып, пікір кеңес алып, бар жағдайымды айтып едім. Әй аға, мықты екенсің, деп ұшып тұрып қолымды алды. Әйелінен ажырасқан еркектің көбі ішіп кетеді. Сіздейлер сирек бұл өмірде. Алла тағала сүйген құлына сынақ береді. Оны жеңген адамға бәрін береді дейді екен білімпаздар. Енді сіздің бар тілегіңіз орындалады деп көңілімді бір көтеріп тастады әлгі мың болғыр жігіт. Кейіпкерім өз әңгімесін психолог маманның осы бір ауыз сөзімен өзі түйіндегендей көрінді. Шынында да өмірдің сынына ұшыраған пенденің болашағын болжап, жорамал жасамайдақ, пенденің дегені болмайды, Алланың қалауы болады деп даналыққа жүгінген жөн секілді. Иә, айтпақшы, қазіргі келіншегіңіз бір ауыз сөзбен айтсам бақыттымын.